Медицина саласындағы озық ғылыми жобаларды өндіріске шығару. Бүгін Астанада үздік ғылыми өнімдерге қаржы тартуға арналған іс-шара өтті. Оған қатысқан ғалымдар жылдар бойы зерттеген өнімін инвесторлардың назарына ұсынды. Толырақ тілші материалында. Сол қолданған кезде бұл бауырға, ұйқы без, асқазан, өңіш, көгет, тоқ шек, аш шекке жасалынатын операцияларға қолданатын хирургтардың инструменттары. Сырт көзге темір терсек сияқты көрінетін бұл құралдардың заманауи хирургияда маңыз зор. Олардың көмегімен ота жасау кезінде жараны кеңейтіп, кез келген манипуляцияны оңайлықпен жасауға болады, деді семейлік профессор Мейірбек Аймағамбетов. Әзірге жабдықтар тек Абай облысының ауруханасында қолданылып жатыр. Ал көрмедегі көршілес әріптесі Эльмира Қапсалямова дәрілік сұңғыла өсімдігінің сублимациясына келген. Фармацевт ғалымның айтуынша, сексеуілдің паразит іспеттес арамшөп мың дертке шипа. Еще до 2019 года. Бұл өсімдік 2019 жылға дейін көршілес Қытайға арзан бағамен тонналап шығарылған. Сөйтсек, ол елде бұл өсімдік қызыл кітапқа енгізілген екен. Ал біз оны сексеуілдің паразиті іспетте сарым шөп ретінде қабылдап келгенбіз. 2006 жылдан бастап біз осы сұңғыла немесе жылан бұтағы деп аталатын өсімдікті зерттедік. Ондаған жылымызды осыған сарп еттік. Бүгінгі іс-шараға осы өсімдіктің субстанциясына келдік. Одан түрлі дәрі-дәрмек жасауға болады. Көрмеде бұдан бөлек емдік тіс пастасы, сусындар мен препараттар сияқты 10 жоба ұсынылған. Мақсат – медицина ғылымының озық жетістігін өндіріске шығару. Ол үшін инвестицияға жет. Қатысушылардың әрқайсысы жобасын таныстырып, 350 миллион теңгеге дейінгі сомада қаржы тартуды көздеп отыр. 2023 жылы конкурс жарияланған болатын, коммерциалдық конкурсы 14 желтоқсан күні. Қазіргі ол конкурс сараптама өткізілуде, 300 өтінім келіп түскен болатын. Болашақта осы жаңа ақшаның көлеміне белгіленген ақшаның көлеміне байланысты, берілген ақшаның көлеміне байланысты 70-75 жоба қаржыландыру жоспарлануда. Қазақстанда 2016 жылдан бері қолға алынған 180 жобаның өндірісі іске қосылды. Тіпті 16 жобаның өнімдері экспортталып жатыр. Жалпы ғылымды коммерцияландыру өзекті мәселенің бірі, сондықтан бұл іске жеке сектордан қаржыны көптеп тарту міндеті тұр. Бақтоптаева, Жарқын Өрден, 24 кезет.